13 жасар Ағабек қатарластары секілді доп тепкен жоқ, асыр салып аулада ойнаған жоқ. Есіл дерті бес бауырын аш қалдырмай, аурушаң шешесінің дәрі-дәрмегіне ақша табу. Осының бәрі кішкентай Ағабектің мойнындағы седі. Анасы зауыттағы ауыр жұмыстан кейін еңбекке жарамай қалған, ал әкесі ішімдікке салынып, отбасының ойраны шыққан. Тойханада істеп, яқпияқты істеп жүрдім. Ақыр кейініп, почкамда жатып қалдым. Үш ай, бір ай жатып қалдым. Бір айда екен, мен балам өте сөйледі маған. Мама, мен қаз келем, ойнап келем, ойнап келем деп, мағақшыға тап келе берді. Бала қақтан әлесін десім, айтқан жоқ. Не ақырда айтты, мама жұмыс істейіппін, сосын сына ағала білім бірге деп айтты маған. Сен сол зауытты істейді темірді. Күніге 3000-4000 тап кетті. Бәр тиын-тиын маған берді, наңа мұндақ кетті мама деп, санап-санап қолыма берді. Рахмет деп, балама патасын алып, үйіз тамақып, почкам лечит қызым со баланы қасында. Ағабектің төрт қарындасы мен 2,5 жастағы інісі ғана бар. Олар аядай бөлмеге ай сайын 13,000 теңге төлеп тұрып жатыр. Алайда пәтер ақысын өтемегелі де біраз болған. Ал үкіметтен алатын 16,000 теңге шайлығына да жетпейді. Түні бойы темір жинап, үйін асырап отырған Ағабекті бір күні Бақтияр есімді азамат көріп қалады. Мамам жоқ деді үйде. Қайда жесем, жұмысқа кетті деді. Сонымен сестрасыға айттым, су қойшы дедім. Ыстық су қойшы дедім. Потому что Ағабек сағат 3-тен бастап, кешкі сағат 8-ге дейін темір жинапты. Ағабек аяғында ботинканы шешші десем, аяғдан кроссовкасы шешті да. Сет ішінің кроссовка, жұқа кроссовка ғой. Осы жағдайдан кейін Ағабекке жана шыған бір топ азамат үй сатып әперді. Бүгін отбасы мен бауырларын алып жаңа баспанасына көшті. Күндерін бір күнінде бір ағаны кезіктірдім. Ол кісінің арқасында осында үйге еленіп отырмыз. Мен осыған қуаныштымын. Осы асханада бәріміз бірігіп тамақ ішіп, шай ішіп отырамыз. Көп түкірсе көл дейді еріктілер. Енді қиын күндер артта қалды деген жеткіншек қайырымды жандарға шексіз ризашылығын білдірді. Перизат Көмекбайқызы, Нұрбол Сазабеков, Алматы телеарнасы, Түркістан облысы.